Достар, Нурикес, бүгінгі видеода біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Майнкрафт ағаш жалғастыратын боламыз. Қазір ағаш шабатын боламыз. Қазір қосылсын, біз әлі күте тұрамыз. Ал қалай уақыт бар әлі. Менің жанымда Нұртілеу отыр. Қалсақ қойыңыздар. Сәлем, достар, мен бұрынғы подписчиктерім. Иә, бұрын да корзинасын өшіріп тастады. Мен өшірме деген екенмін. Сосын тек қана корзинасын өшірді. Ал енді мен Нурикес деген каналын бере салды маған тегінге. Бесплатно дейсің ғой, иә? Е, итке інімсің ғой сен мен туған. Иә. Ай, мля. Кімге Ай. кімге тегін бермегенде, саған кімге тегінге беремін? Ой, мал біздің. Давай. Мама. Зомби против Нурикес болды ғой. Итің тістемей ме сені? Ой. Армия, бүгінгі видеода Нурикес армия соғатын болады. Е? Я армия қой. Е, армия соғамын деп жатыр едің ғой бағана. Қой. Е, Ой, döndüm. Кут, кут, кут. Давай, кет мен артымен. Секірсейді. Чо за мына ат секірмей тұр ғой. Онда өзім жай жүреміз, иә? Е, Похуй бізге. Абайла, атың шығып кетпесін. Шықпайды ғой. Маған үйретіліп қойған ғой. Үйім цирк. Мен үйім цирк қой. Цирков? Иә. Цирк қой мынау. Цирк қой. Ютуб хаус соғу керек еді, иә? Ютуб хаус, иә? Е, Ютуб. Бәрі ютубтар бәрі соған келетін, иә? Е. Қосылып тұр ма? А? Қосылып тұр ма? Не ол? Ана ютуб. Иә, міне қосылды. Иә. Мен байлықтарын көрсетейін ба? Е, Міне, қазір ғана көрсетіп едім ғой саған. Ай, жат. Тағы бір байлықтарым жоқ па? Міне, осылар байлықтар. Аз, иә? Достар, қолдасаңыздаршы кішкене. Иә. Азикті ғана қолдай бересіздер ғой. Так, достар. Ей, неғып қосылмайды? А. Қасқа досым сөйтіп айтып өтті. Қолдап кетті ғой подписчиктер. Лайк тұрмай басып. Подписчиктер. Не үшін қолдамайсыздар көп? Вообще қолдамайсыздар. Әлде ол видеолар ұнамай ма? Жаза беріңіздер. Иә, жаза берсеңіздер, мына жақта да менің байлықтарым бар екен ғой, міне, иә. Байлық. Мен бұл жақта емес па, не менің байлықтарым? Ол жақта менің байлықтарым болса, қалса, мен уландырып тастайтын кесемін. Уландырып тастайтын кесемін. Тез зомбилармен қырыламыз ба? Ей, мал. Шығып кет. Қалай жүреміз? Тіке ұра берген. Ай, мал. Ей, билікші, қан шығып қойдың ғой, а, туа. Размарады. Қалай шығасың? Енді блокқа жазу керек қой. Достар, мен келесі видеода мен Нурикеске бір ойын айтамын, соны Ойбай! ойнауға Қорқып кеттік қой. Е, мал. Ойнаймын деп. Рахат қой мынау, иә? Ойнауы мүмкін, ойнамауы мүмкін. Сөйтіп ойлаймын енді. Ана бәрі. Деп тұр ғой, иә, тупыл ұқсап, иә. Енді иттің аты ит қой. Мынау. Иә. Мынаны қайта алып аламыз ба? Қол керек болып қалады, иә? Е. Давай, давай, шық, шық. Good afternoon, peoples. М? Алтыншы айтып тұрмын саған не. Good afternoon, peoples. Иә. Так, достар, біздер деген қазір төбеден құлайтын боламыз. Мынаны алып аламыз да үстімізге. Бірақ негізінде бұл істемейтін, қазір істеп көреміз, қайтадан өліп қалуымыз да мүмкін, оңай. Демесе. Енді тұмау болсын. Тұмау болсын, сен де сөйтесің ғой. Тұмау емессің ғой сен. Бұл төртті істей салдың, иә? Ой, шын ма? Неғып түсіп кете берді? Армияға бір ыңғайлы жер керек. Я армия соқпаймыз. Не? Подписчиктер келесі видеода соқшы десе. Соғамыз. Құра соқпаймын дейтін шығарсың, иә? Ай! Мал! Қайран қылмай десей. Қайран қылмай салды. Малға білмеймін, мындай мен бар. Да, творческий аламыз. Творский? Иә. Выживание емес. Бір творческий ала салайық. Келесі видео өзім түсіремін. Келесі видеода енді влог түсіретін боламыз. Қазір сіздерге андай не істеп болған соң, мына видео біткен соң влог түсіретін боламыз. Қазір, так, достар, біздің видеомыз аяқталды. Менің соттама біреу звондап жатыр. Ал давайте. Видеоға лайк басқан, комментарий жазып кетіңіздер. Ал давайте.